полицейлер көлікті тексеру кезінде автокөліктің ішіне жеті қорап тапқан. Жолы қасында жаңа жүргізушісінің қасында болған жолаушысы жаңа қораптар өзінікін полиция қызметкерлеріне түсіндірген. Және де жаңағы автокөлік тексеру барысында жеті қораптың ішінен 765 дана киік мүйізі табылды. Сонымен қатар жаңағы ер адамның тұрғылықты жерін барып үйіне барып тексеру кезінде үйінен қосымша 184 киік мүйізі тәркіленді. Барлығы 949 дана киік мүйізі тәркіленді. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 339-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Осы баптың санкциясы мүлкін тәркілене отырып, 3 жылдан 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостығынан шектеу немесе сол мерзімге бас бостығынан айыру түрінде жаза көзделген.